Барлықтарыңызға сәлем, менің сүйікті көрермендерім. Бүгінгі видеода біз барлықтарыңызға ұнайтын өте дәмді профитроли жасаймыз. Шаймен ішкенде өте керемет болады және оп-оңай дайындалады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ең бірінші, осындай ыдысымызға су құямыз. Сосын сармай немесе маргаринімізді салып, екеуін отта ертіп аламыз. Шым-шым тұз саламыз. Сармайымызды қозғап отырып ерітіп, ұнымызды салып, бірден қою қамыр етіп, осылай қасықтың көмегімен қозғаймыз. Маған осындай қасықпен жасаған ыңғайлы, сіздер өздеріңізге ыңғайлысымен жасайсыздар. Осындай қамырымыз бірігеді, сосын оттан алып, басқа ыдысқа салып, суытып аламыз. Осылай араластырып отырыңыздар, біркелкі болып тез суиды. Сосын жұмыртқаларымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Венчиктің немесе шанышқының көмегімен араластыруға болады. Осындай одноразовый мешокқа гүлді насадкамызды қойып алып, противеннің бетіне пергамент қағазын қойып, кішірек етіп құйып шығамыз. Араларын алшақ қылыңыздар, бір-біріне жабысып піседі 160 градуста. Кремі үшін 400 грамм қаймаққа жарты банка вареный сгущенка саламыз. Сосын одноразовый мешогымыздың басын теспей осылай құйып аламыз. Кейін басын жіңішке қылып тесіп, профитролиміздің ішіне кішкене тесігіне осылай құйып шығамыз. Менде видеода дұрыс түспей қалыпты. Профитролидің жұмсақ бетіне мешокты кіргізсеңіздер, ішіне құйылады. Жасалуы негізі оп-оңай. Дәмі өте ерекше болады, себебі бізде кремі қаймақ пен варенкадан болған соң ерекше үйлесім. Бетіне осылай сахарный пудрамен әрлейміз. Өте дәмді әрі әдемі болады. Бұл рецептпен жасасаңыз дүкеннен сатып алмайсыз.